Дабыл белгісін ала сала оқиға орнынан жетіп келген өрт сөндірушілер алдымен жолаушылар мен экипаж мүшелерін құтқаруға асықты. 350 метр ауданында жанар жағармай материалдары төгіліп, самолеттің фюзеляжындағы адамдардың өміріне қауіп төндірген өнімнің қарқынды жануы орын алды. Адамдарды құтқару іске асырылады және өрттің одан әрі таралуына жол берілмейді. Сондай-ақ шартта төгілген жанармайды сөндіру үшін көпікті оқпан берілді және самолеттің фюзеляжын суыту жұмыстары жүргізілді. Оқу тактикада аэропорт қызметкерлерімен бірлесіп, мынау авариялық кезінде мынау самолеттің жану кезінде адамдарды құтқару мәселесі бойынша сонымен өрт сөндіру дер кезінде тиісті өзінің жоғары бағасын көрсетті. Жалпы мына өрт сөндіру кезіндегі адамдарды құтқару мәселесі бойынша толығымен мынау оқу жаттығу көрсетіп, мынау біздің гарнизонның қызметкерлерімен бірлесіп баға бестеп береміз. Жаттығу барысында аэропорт қызметтерінің және бірлесе жұмыс атқару қызметтерінің құлақтандыру, авариялық жағдай орын алған жерге келу және алып келу мәселелері де машықтанды. Адамдарды құтқару жұмыстары жүргізілді және өрттің таралуына жол берілмеді. Сондай-ақ шартты өртті сөндіру жұмыстары жүргізілді. Оқу жаттығуға төтенше жағдайлар департаментінің 13 негізгі 3 арнайы өрт сөндіру техникасы, офицерлік құрама, жедел құтқару жасағының, апаттар медицинасы орталығының қызметкерлері, сонымен қатар жедел жәрдем медициналық көмек бригадасы жұмылдырылды. 101 номеріне дабыл түсті, аэропорт аумағындағы Ан-24 самолеті жанып жатыр деген. Біздің номер 3-ші шақыру бойынша Шымкент қаласында гарнизондағы барлық өрт сөндіру техникалары жолданды. Өрт сөндіру техникалары жетіп келген өрт сөндіру техникалары келген сәттен бастап қанат жаю жұмыстарын жүргізіп, екі өрт сөндіру оқпандарын, лафетті оқпандарын беріп, адамдарды эвакуациялау құтқару жұмыстарына кіргізді. Одан бөлек су көздерінен су тартылып, үздіксіз техникаларға, өрт сөндіру техникаларына су беріліп отырды. Айта өтейік, шаһардағы аэропорттың аумағының жалпы көлемі 50 гектарға құрайды. Нысан аймағында Скат авиакомпаниясының және Қазаэронавигация республикалық мемлекеттік кәсіпорын филиалының ғимараты бар. Қазіргі таңда Шымкент аэропортында ұзындығы 3300 метрді құрайтын бетонды жабындымен жабылған ұшып-қону жолағы бар. 2007 жылы ол қайта жасалып және заманауи қону жүйелерімен жабдықталды. Қызметкерлер саны 525 адам. Нұрлан Пайызов, Нұркен Жалбиев, Нар Ньюс.